Мысырда H5N1 вирусын жұқтырған 19 жастағы қыз бала қайтыс болды. Бұл осымен елдегі қауіпті дерттен көз жұмған екінші адам. Жалпы мұнда жыл басынан 7 адам құс тұмауына шалдығыпты. Қатерлі дерт еуропалық фермерлерді де алаңдатып отыр. Англиядағы аурудың ошағы табылған фермада 6000 үйректің басы кетсе, Нидерландтағы шаруалар 150 000 шөжектің көзін құртуға мәжбүр болды.